Баршаңызға сәлем, менің есімім Алтын, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жасалу жолы өте оңай әрі әдемі грек салатын дайындаймыз. Алдымен қиярды екі жағын алып тастап, төрт бұрышты етіп тураймын. Қызанақты да ірі төрт бұрышты етіп тураймын. Достар, подписаться кнопкасын басып, қоңыраушаны бассаңыздар, менің әрбір шыққан жаңа рецепттерімді көре аласыздар. Енді болгар бұрышын қосамын. Менде қызыл түсі. Егер сіздерде басқа түсі болса, соны түрлі түсті етіп қоссаңыздар болады. Сол кезде салат да ерекше әдемі болып шығады. Енді фетакса қосамын. Оны да видеодағыдай төрт бұрышты етіп тураймын. Барлық көкөністерді турап ыдысқа салдым. Енді жарты лимонның шырынын қосамын. 2 қасық зәйтүн майын аздап араластырып, бұл салатқа базилик қосамын. Базиликті өз қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Мен дәміне қарай қостым. Жақсылап салатты араластырамын. Дайын салатты әдемілеп тарелкаға саламын. Тарелкаға салып болғаннан кейін үстіне оливкиді қоямын. Салат толықтай дайын болды. Осы грек салатын жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ас болсын.